Ассалаумағалейкум. Бүгін 26 қазан, Аллах тағаламен. Мына екеуі 21 жылғы құнан. Ақан қара деген айғырдың бел балдары. Жұмасейіт әкеме Мұрат ағамның беріп жүрген Мейірбек інім бар. Солар өздері осылар айғыр болады, болады деп тиіп жүрген. Мен аманат қылып едім. Бір айғырлыққа екі тай сұрап, сол екі тай құнан болып тұр. Аллах тағаламен. Машалла. Табырқысы 63-67. Алдын қолдауда Ж дегені бар. Тұр, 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 тұр. Ерназар, тұрасың ба? Шығар жіберейін. Мына екеуі ақан